Көкшетау қаласындағы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебі ағымдағы жылдың 17 қыркүйегі мен 16 қазан аралығында 6 сынып оқушыларын виртуалды мектепке тіркеу жүргізілетінін хабарлайды. Виртуалды мектеп қашықтықтағы білім беру технологияларын қолдану арқылы оқушыларға тапсырмаларды офлайн режимінде алуға және орындауға, әдістемелік материалдарды және желілік мұғалімнің консультациялық қызметтерін қолдануға мүмкіндік беретін қосымша білім беру мекемесінің бір түрі. Виртуалды мектептің негізгі мақсаты Қазақстан Республикасы орта білім беру мекемелерінің оқушыларын Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы мамандандырылған білім беру ұйымдарының конкурстық іріктеуінен өтуге дайындау. Виртуалды мектепте оқуға ниет білдіргендерді тіркеу vs.nis.edu.kz сайтында жүзеге асырылады. Виртуалды мектепте тіркелген оқушылар тапсырмаларды алады және олардың орындалуына байланысты кестеге сай әдістемелік ұсыныстар алады. Виртуалды мектеп оқушыларының орындаған тапсырмаларының нәтижелері әр пән бойынша 100 ұпайлық межелікпен және бағалық балымымен бағаланатын болады. Бағалау ұпайларды бағаға алмастыру межелігіне сәйкес жүзеге асады. Әр пән бойынша 50 және одан да көп ұпай жинаған 6 сынып оқушылары қысқы демалыстарда Елордадағы немесе облыстағы республикалық маңызға ие қаладағы зияткерлік мектептеріндегі каникулярлық мектепте қысқа мерзімді оқудан өтуге шақырылады. 2018 жылы 80 оқушы Көкшетау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы атанды. Олардың арасында виртуалды және каникулярлық мектептерінде білім алғандары да бар. Менің атым Байдатова Айжан. Мен осы Көкшетау қаласындағы нөмір 17 орта мектеп гимназиясынан келдім. Өткен жылдың қысқы демалыстарында мен виртуалды мектепке қатыстым. Виртуалды мектеп арқылы қазір осы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші В сыныбында оқимын. Бұл мектептің басқалардан айырмашылығы, мұнда әрбір пән қызықты өтеді. Мен осындай заманауи мектепке мектептің оқушысы атанғаныма өте қуаныштымын. Меня зовут Двоянова Алина. Я ученик Назарбаев интеллектуальной школы. Я живу в городе Кыштау, и сюда я пришла из школы номер 13 ЭКОС. На зимних каникулах я проходила виртуальную и каникулярную школу НИШ. Также в марте я удачно сдала экзамены, и теперь я являюсь ученицей этой прекрасной школы. В этой школе мне очень нравится, мне появилось много новых друзей. Мне очень нравится, какими интересными методами здесь проводят уроки. My name is Lazar Tlyubayev. I live in Kokshetau. I came here from gymnasium number 5. Come in our school. We will be happy. Good luck.